Міне мына жерде министрлер үйі, бұл жерде Ақорда, жоғарғы сот, барлық парламент депутаттары, барлық министрлер осы жерге шоғырланып салынған, бір жерде отырады. Барлық елді мекендегі ауыл, аудан, қала, облыстарда бір мекемені басқарып отырған, немесе бір бөлімді басқарып отырған басшылардың көбісінің осы жерде бірінің туысы, бірінің жекжаты, бірінің көкесі, жәкесі, жиен нағашысы, бірінің бажасы, бірінің бажасы. Жалпы айтқанда көбісінің осы жерде отырған таныстары бар сияқты, өйткені ол адамдар өзінің қызмет етіп отырған жеріндегі уақытша қызметін әкесінен қалған мұра сияқты иеленіп, өмір бойы солай шалқып өмір сүретінде халықты менсінбей жүреді. Көбісінің көздері бола тұра соқыр, құлақтары бола тұра керең, немесе сауатсыздар. Меніңше билік басындағылар өздерінің қателіктерін олар көрмеу үшін осындай сауатсыз қызметкерлерді әдейі жұмысқа орналастыратын сияқты. Арасында сауатты, білімді азаматтар, қызметкерлер бар, бірақ өте кем. Осындай жүрегі елім, жерім, қазағым, бауырым деп соғып тұратын намысты, білімді азаматтардың арқасында әлі халықтың дегені болып, еліміз өркендейді деп сенемін. Ал сатқын, жемқор, халықты менсінбей жүрген басшы сумақтар, бұл сендердің әкелеріңнен қалған жеке мұра емес, бұл күллі қазақ бабаларынан, күллі қазақ ұрпақтарына қалдырылған ел мен жер, бабалардың қанымен келген жердің киесі бар екенін ұмытпаңдар.